Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Қарағандыда кісі есігін жағалап жүрген бес обалықтар әкімдікке баса көктеп кірді. Шенеуніктердің бос уәдесінен қажыған жандарға баспананың кілті арманға айналды. Қабиден Мұстафин ауылындағы су тасқыны кесірінен баспаналарынан айырылған тұрғындарға жаңа үйлер беріле бастады. Қарағандыда кісі есігін жағалап жүрген бес обалықтар әкімдікке баса көктеп кірді. Себебі олар үшін баспананың кілті бір арман болған. 9 жылдан бері үйлерінің қаңқасына ғана бар қаржысын салған үлескерлер құрылысы әне міне бітеді деген шенеуніктердің уәдесінен әбден қажыған. Шенеуніктерді күндіз орнынан таба алмаған бес обалықтар жұмыс уақыты аяқталуын әдейілеп күтіп, әйтеуір бүгін біреуін ұстаймыз деген үмітте. Жан жақтан олардай шулап, өз баспаналарын тура әкімдік ғимаратында талап етті. Жұртшылық бесобадағы баспаналарына 9 жылдан бері қаржы салып келген. Алғашқы жарнасы түгелі үйдің бүтін соммасын өтеп тастаған. Бірақ арман болған шаршы метрге қолдары еш жетер емес. Кесірінен екі шығындалып, бөтеннің есігін сығалауға мәжбіріміз дейді. Ақшамыздың бәрі көкті ұшып жатыр кәдірбіздің. Партияға ақша төлеп отырмыз, балаларымыз бар, ана немерелеріміз бар бәріміздің. Бұл дау елді дүр сілкіндіріп, бүтін бір үйдің құлауынан бастау алған. Алайда үш жыл бұрын қираған кешеннің орны су жаңасы бой көтеріліп, бесоба шапағатқа да ауысты. Бұл аралықта аймақта талай әкім мен орынбасар тақтан кетіп, жұмсақ орынға жаңа мамандар да жайғасып үлгерді. Бірақ ақжағалылардың бірі де тұрғын үй кешеннің құрылысын аяқтауға асықпаған. Сондықтан ашулы топ елордаға дейін қат жолдаған. Қарағандыға жіберді, Қарағандының адамдары көші разбирайтысы, өздері ақша тапсын депті, Қарағанды ауызын құшөппен сүртіп атыр. Сонымен біз футбол ойнайтын мячик сияқты оптымыз, честен ғыр арасында. Жоғардан бастасақ, ақын-ақын теуіп-теуіп бізді ЖКХ алып келеді, ЖКХ-дан қайран жоқ. Ал уәде беруге машықтанған атқамінерлер инвестор жоқ деп жыларман болды. Кезінде үкімет бөлген 1,5 миллиард теңге құрылыстың тек жартысына ғана жетіпті. Ал құрылысты аяқсыз қалдырған компаниямен дәл қазір соттасып жатқан көрінеді. Сол сот шешімі бойынша одан қазір біз судебный исполнитель болмен негізі жұмысты атқарып жатыр. Ал бүгінгі сол мәселені біз конкурсын өткізіп, бүгінгі жаңадан құрылысшы белгіленді. Осылайша шенеуніктер кісі үйінде сенделген 64 әулет дәл қай күні баспаналы боларын тағы дөп басып айта алмай отыр. Тек мердігер компания берешекті қайтармаса, қалған қабырғаның сылануына өзіміз қаржы қарастырамыз деп жұбатып отыр халықты. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғабиден Мұстафин ауылындағы су тасқыны кесірінен баспаналарынан айырылған тұрғындарға жаңа үйлер беріле бастады. Осыған орай облыс әкімі Бұқар Жырау ауданына арнайы іссапармен барған болатын. Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық зардап шегуші кезек-кезегімен жаңа баспаналарына кіретіндігін айтты. Ең бастысы құрылыс жұмыстары сапалы әрі белгіленген мерзімде аяқталуы тиіс. Осыдан бір ай бұрын Ғабиден Мұстафин ауылында су басып қалып, тұруға жарамсыз деп танылған баспаналар құлатыла бастаған болатын. Енді міне жаңадан тұрғызылған үйлердің алғашқы легі тұрғындардың қоныстануына беріле бастады. Нұрлан Жабаев, Ғабиден Мұстафин ауылының тұрғыны, құрылыс жұмыстарының басы қасында жүрген ол өз үйінің сапалы тұрғызылғанына сенімді. Осы жаңа үйге кіргеніне көп қуаныштымыз. Енді осындай үйлерде күллі біздің поселок тұрғындарға істесе жақсы болатын еді. Атқарылған жұмыс жөнінде Нұрмұхамбет Әбдібековке облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев баяндады. Құрылыс жұмыстары қатаң бақылауда, бекітілген жоспарға сай жүргізілуде. Жаңадан тұрғызылуы тиіс 150 ғимараттың жобалық сметалық құжаттары тиісті орындарға тапсырылған екен. Бүгінгі күнге екі үйдің құрылысы толығымен аяқталған көрінеді. Қалғандары да уақытымен аяқталып, тұрғындарға берілетін болады. Бірақ та қазір үкімет тарапынан келіп жатқан 1 миллиард. Біздің есептеуіміз бойынша мына бәрі осы құрылыстарға керек қаражаты көлемі 6 миллиардтан асып жатыр. Оны біз қазір құжаттарды үкіметке дайындап жіберіп жатырмыз. Оны үкімет тарапында республикалық бюджеттік комиссия тездетіп қарап, оны бөлетін болады.
Жалпы су тасқын салдарынан облысымызда 391 үй тұрға жарамсыз деп танылған болатын. Дегенмен облыс басшылығының тұрғындарға берген жауабы көңілге сенім ұялатады. Құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілсе, күзге дейін барлық зардап шегуші жаңа қоныстарына орнығып үлгермек. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты айналды жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Статистикалық мәліметтерге сүйінсе, көбінесе үш банкте алаяқтар көп кездесет. Бұл туралы прокурорлар мәлімдеді. Олар Каспи, Евразия және Хоум Кредит банктері. Өткені бұл қаржы институттары бірнеше сауда үйлерінде тұтынушылық несиелерін рәсімдейді екен. Осы орайда қаламыздың Қазбек би атындағы прокуратурасында анықтау барысында осындай қылмыс түріне итермелеген негізгі себептер мен шарттарына толық талдау жасалды. Бұл мекеме аралық жиын ішкі істер орган басшылары, аталмыш банктердің өкілдері мен Қазақстан Республикасының ұлттық банк өкілі келіп қатысты. Мәселен, талдау барысында алаяқтыққа барудың басты себептерінің бірі жұмыссыздық, сондай-ақ адамдарды оңай жолмен ақша табуға дағдыландыру болып табылады дейді. Айта кетерлігі, тұтынушылық несие елерді рәсімдеу барысында алаяқтар жалған тұлғаларды жібереді. Осылайша банктермен қоса үшінші жақтарда зардап шегеді. Өйткені несие олардың қатысуынсыз жүзеге асады. Статистическим сведениям за 2014 год по надзорному органу уголовного преследования всего зарегистрировано 868 заявлений. Общее число зарегистрированных преступлений 7059. Удельный вес от общего числа составил 12,2% по фактам мошенничества. Облыстық орталық мешітте Қарағанды өңірінің имамдары аттестациядан өтті. Шара барысында олар білім деңгейіне сай сынақ тапсырды. Қазақстан діни басқармасына қарасты аймағымыздан 127 мешіт тіркелген. Болашақта өңірдегі мешіттер білімді кадрлармен толықтырылмақ. Аймағымыздағы мешіттерде 175 діни кадр бар. Олар жоғары орта білімді және арнайы курстардан өткен мамандар болып, үш топқа бөлінеді. Дін қызметкерлері аттестацияның шарты бойынша билет алып, сұрақтарға жауап берді. Сынақ нәтижесі анықталған соң, білікті мамандардың лауазымы жоғарылайды. Атқаратын қызметіне сай келмейтін кадрлар қайта оқытылады немесе төмендетіледі. Имамдар қоғамның бір мүшесі болғандықтан және де мынау әртүрлі ағым топтардың алуы бар. Басқа да жаңағындай шатасып кетпей кері ағар жолдарға жол бермес үшін имамдарымыз сондай білімді парасатты болу керек. Сол мақсаттағы осы ұйымдастырылып атқан Ержан Қажы Малғажылы Хазіретіміз бас мүфтінің тапсырмасымен бұл әрбір облыста, әрбір төңіректе Қазақстан Республикасы бойынша өтіп жатыр. Елімізде ішкі сыртқы күштердің әсерінен түрлі ағымдар да белең алуда. Мешіт қызметкерлері өзге сектолардың теріс пиғылынан қорғанып, қиындықтарды парасаттылықпен жеңе білуі тиіс. Оған қоса жоғары діни оқу орындарын бітірген білікті жас мамандар да көбеюде. Мемлекетіміздің тұрақтылығын сақтап, еліміздің бірқалыпты дамуы үшін жергілікті мешіттерді кәсіби кадрлармен толықтыру жүзеге асырылмақ. Кадр мәселесінің тапшылығына байланысты көп жерлерде бос тұр, немесе жаңағы айтуы намаз оқитын кісі болатын болса, соның мешітті ұстап тұрған жерлер де бар. Сол алдағы уақытта кадр мәселесін шешу мақсатында жаңағы біздің оңтүстігіміз, шығысымыз, батысымыз, солтүстігіміз жаңағы арнайы білім жетілдіру институттарын ашу. Қазақстанда 2500 мешіт, 5000-ға жуық мұсылман дінінің маманы бар. Осы дін қызметкерлерінің барлығы ретімен аттестациядан өтпек. Кадрлық өзгерістер барлық имамдар сынақ тапсырған соң жүргізіледі. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің оқытушылары мен студенттері іс тәжірибе жинақтау мақсатында шет мемлекеттерге жиі шығатын болады. Бұл шешім білім ордасында өткен елбасымыздың 100 қадам бағдарламасын талқылау барысында белгілі болды. Университеттің ұстаздары президент ұсынған стратегияны толығымен қолдайды. Сонымен қатар олар білім беру жұмысын жетілдірудің жолдарын ұсынды. Білім мекемесінің профессорлық оқытушылық құрамы университет проректорымен бірлесе отырып, өз шәкірттеріне білім берудегі өзекті мәселелерді қарастырды. Ең бастысы болашақ маманның сапалы қызметкер болып қалыптасуы. Соңғы жылдары оқу орны ұстаздары мен студенттері бірнеше мәрте шет мемлекеттерге шығып, іс тәжірибе жинақтап қайтқан болатын. Университет әкімшілігі қызметкерлердің ол жақтан біліктіліктерін жетілдіріп қайтқандығын айтады.
Біздің профессорларды бүкіл әлем тануы керек. Ол үшін біздің оқу орны өзге мемлекеттегі әріптестермен жақсы қарым-қатынас орнатуы тиіс, дейді ұстаздар. Бізде басқа мемлекеттердің де жастары білім алады. Оларға сабақ ағылшын тілінде өтеді. Бұдан бөлек қазақстандық азаматтардан құралған екі ағылшын тобы бар. Енді біз университетіміздің барлық студенті ағылшын тілін жетік меңгеруіне жағдай жасамақпыз. Қарағанды мемлекеттік медицина университеті жарты ғасырдан артық уақыт аралығында еліміздің ғана емес, алыс жақын шет мемлекеттерінде сұранысына ие мамандарды оқытып шығаруда. Университет заман ағымынан қалмай, білім берудің әлемдік стандарттарына сәйкес жұмыс жасауда. Сол себепті де елбасымыз атап көрсеткен маңызды 100 қадам талқыға салынатын тақырып қана емес, бұл атқарылатын жұмыстардың нақты жоспары. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Назар аударыңыз, жаяу жүргінші атты республикалық жедел алдын алу іс-шарасы барысында 6539 жол жүру ережесін бұзғандар анықталды. Бұл шара аясында балалар мен жасөспірімдердің қауіпсіздігін қорғау және мағлұмдамаға қол қоюмен қатар мектеп қабырғаларында қауіпсіздік селфи науқаны өткізілді. Толығырақ тілші материалында. Мамырдың 4 мен 30 аралығында өткен акцияға мектеп оқушылары да атсалысты. Жол жүру ережелерін қатаң бақылауға жұмыла кіріскен полиция қызметкерлері балалармен бірге оқу орындарында дәріс оқып, көлік жүргізушілеріне арнайы парақшаларды таратты. Наш сотрудник, молодой инспектор юный дорожного движения, дав вам буклет. Хорошо. Бұдан өзге, ұйымдастырушылар мектеп оқушыларын тасымалдайтын автобустарды тексеріп, қауіпсіздік шараларының қаншалықты сақталғанын қадағалады. Мектептер, емханалар мен балабақшаларда рейдтік жұмыстарын қолға алған жол сақшылары бүлдіршіндерді, әсіресе жазғы демалыстарда жол жүру ережелерін қатам сақтауға шақырды. Бүгінгі таңда Қарағанды қаласында 50-ден аса жол жүру ережесін бұзу оқиғалары тіркелді. Соның салдарынан 2 адам ажал құшып, 54 адам әртүрлі жарақаттар алды. Назар аударыңыз, жаяу жүргінші атты жедел шарасы барысында 6000-нан астам жол жүру ережесі бұзылды. Соның ішінде көлікті мас күйінде жүргізгендерге қатысты 75, жол жүру ережесін бұзғандарға 1242 хаттама толтырылды. Айжарқын Сейсен, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Заң бұзған күдіктілерді қимылымен ишарасынан анықтауға болады. Қарағанды мемлекеттік университетінің мамандары мен болгариялық ғалымдар қылмыстық психология деген жаңа кітап басып шығарды. Онда психодиагностиканың әдіс тәсілдері түсіндірілген. Кітапта жазылғандай қылмыскерді іс-әрекетіне қарап қолға түсіруге болады. Евгений Бөкетов атындағы мемлекеттік университетте заңгерлер мен оқу орнының ұстаздары кітаптың тұсаукесеріне жиналды. Кітапта Қазақстан мен әлемдегі құқық қорғау саласындағы тәжірибелер жинақталған. Кеңес одағы кезіндегі оқу құралдарында теориялық тұрғыда материалдар жарияланса, мұнда практикалық қолданыстағы қылмыстық ашу жолдар қарастырылған. Осы кітаптың ерекшелігі ол американдық және еуропалық әлеуметтік психология және де криминалистикалық психологиядан бастау алған. Және сол жердегі адамның психологиясының көптеген зерттеулер нәтижесінде нақты ұсыныстар және нақты қылмысты ашуға болсын нақты ұсыныстар берілген. Қазақстандық ғалымдармен бірлесе жазған қылмыстық психология кітабының авторы болгариялық профессор Бойко Гончевский. Ол Қазақстанға келіп, оқу орындарында сала мамандарына бірнеше дәрістер өткізген. Әр елдің қылмыстық істерін зерттеп жүрген профессор біздің еліміздің де құқық саласын жақсы біледі. Тағдыры тамырлас халықтың өкілі қазақ елінде жатсынбайды. Бұл кітапта қылмысты ашудың заманауи үлгілері көрсетілген, келеңсіз оқиғаларға себепкерлерінің қандай жағдайда болатыны барлығы сарапталып жазылған. Қылмыстық психодиагностиканың ерекшелігі күдіктілерді ізін суытпай тауып, оның айыбын мойындату. Бұл кітаптың қылмыстық істерді іздестіру барысында пайдасы үлкен. Әзірге оқулықтың 500 данасы шығарылды. Мамандарды даярлауда осындағы материалдарды пайдаланамыз, дейді университет ұстаздары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 23-ші мектепте маусымдық лагер ашылып, мерекелік шара өтті. Тәрбиешілер балдырғандардың жазғы демалысын қызықты өткізуді жоспарлауда. Лагерде жаз бойы 12 күндік ауысыммен 220 бала демалады деп күтілуде. Әр ауысымда 80 баланы қамту көзделіп отыр. Шілденің бірінен басталған сауықтыру лагері шілденің бірінен басталып, тамыздың 7-сіне дейін созылмақ. 5 топқа бөлінген балалар 18 тәрбиешінің қамқорлығында болады. Демалушылардың барлық уақыты есептеліп, күнтізбе жасалып қойылған. Тамызға дейінгі 5 маусымдық ауысымда балдырғандарға таңертеңгі 9-дан түскі 3-ке дейін емін-еркін ойнап қыдыруға мүмкіндік зор. Біз далаға шығып ойнаймыз. Біз экскурсияға барамыз.
Біз бүгін киноға барамыз. Балғындар қызығушылығы мен қабілетіне қарай бейнелеу, музыка, спорт үйірмелерінде түрлі өнер түрлерін үйренеді. Оларға екі мезгіл таңғы және түскі ас беріледі. Лагерде гигиеналық, медициналық талаптар да қатаң ескерілген. Балалар әр күні қаламыздағы театр, цирк, саябақтар, мәдениет орталықтарына саяхат жасайды. Лагердің жоспары балалардың бүкіл қызығушылығы мен сұраныстары ескеріліп отырып жасалынды. Лагер қажетті құрал-жабдықтармен де жабдықталған. Мемлекетіміздегі атаулы күндер жоспарға енгізілген. Сонымен қатар балалардың тамақтану жағдайы да жақсы жасалған. Ұстаздардың айтуынша мектепте 1500 бала білім алуда. Өткен оқу жылында 23-ші мектеп қала бойынша рейтингте ең үздік білім ұйымы атағын жеңіп алды. Жазғы мезгілде 1-ші және 10-ші сыныптар қосымша оқытылып, келесі жылға дайындалса, 5-8-ші сыныптар мектеп ауласын абаттандыру, көгалдандырумен айналысады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.